Шырша жаңа жылдың сәні дегенмен мереке қарсаңында мемлекет қорғауындағы орман алқабынан қылқан жапырақты ағаштарды заңсыз кесіп алған адамдар жауапқа тартылады. Қазіргі уақытта кезекшілік күшейтілді. Ақтөбе орман шаруашылығы қызметкерлері төтенше жағдайлар департаменті атты полиция мен аймақтық табиғи ресурстарды қорғау инспекциясы бірікті. Барлығы 30 маман жұмылдырылған. Айта кетейік, облыс орталығында қылқан жапырақтарды ағаштарды егілген 3 аумақ бар. Жалпы ауданы 220 гектар. Соңғы 2 жылда тал кесу дерегі мүлде тіркелмеген. Қазіргі таңда же 3 вышка бар, смотровая вышка. Содан 30 адам задействован, за группамен кешкі сағат 8-ден, таңғы 8-ге дейін ақпарат беріп тұрады. Мына заң бұзушылық болған жоқ, болды. А күндіз өзіңі порядкімен, өзіңіздің жаңа лисектері шығып, қорғап, соның ақпарат беріп тұрады. Сонда біздің жұмыстар болып жүріп жатыр.